Қазақстан өзінің бай және бірегей табиғатының арқасында балық шаруашылығының айтарлықтай қуатты қорына ие. Бұл бағытта экспорттық әлеуеті де жоғары. Бүгінгі таңда Қазақстанда 1000-нан астам балық шаруашылығы субъектілері жұмыс істейді. Оларда 1646 балық шаруашылығы су айдыны мен олардың учаскелері бекітілген. Салада 11000-нан астам адам жұмыс істейді. Қазақстанда балық өсіру саласының потенциалы өте жоғары. Ал біздің өңірдегі жағдай қандай? Әріптесім Шынар Дүйсенғали ретретмен тарқатсын. Шығыс Қазақстан облысы еліміздегі балығы көп өңірлердің бірі деп айтуға болады. Мұнда 59 ірі және 97 шағын балық шаруашылығымен айналысатын кәсіпорындар бар. Өткен жылы облыста балық шаруашылығы дамытуға бағыттаған 3 жоба жүзеге асырылды. Ал биыл олардың санын 7-ге дейін жеткізіп жоспарланған. Осылайша 2030 жылға қарай өңірдегі балық өндіру көлемі 9000 тоннаға дейін жеткізілмек. Ұлан ауданы Саратовка ауылында бастау алған жобаның жалпы құны 1,8 миллиард теңге. Мемлекет тарапынан қолдау ретінде кәсіпкерге қаржы берілген. Ал кәсіпорын жетекшісі 250 миллион теңге көлеміндегі өз қаражатын жобаға құйған. Нысанның Саратовка ауылында бой көтеруі де бекер емес. Себебі мұнда судың құрамы бекіре балығының өсіп жетілуіне қолайлы. Зауыт толық автоматтандырылған. 3 модульде 13 адам қызмет етеді. Әр модульге жауапты қызметкер күн сайын судың сапасын, балықтардың жағдайын зерттеп, басшылыққа арнайы есептеулерді беріп отырады. Кәсіпорын басшысы мұндағы әр бекіреге өз балаңдай қарауға тура келетінін айтады. Сондықтан жұмыс уақыты бастала салысымен зауыт басшысы әр бассейнді қарап, су сапасын, деңгейін өлшеп, тамақтандыру процесі уақытылы жүргізілетіндігін қадағалайды. Біздің мекемеде арнайы карантиндік бассейндеріміз бар. Біз сырттан балық әкелген кезде міндетті түрде 21 күн сол жерде сақтаймыз. Бұл жерде антисептикалық препараттар пайдаланылады. Оның бәрі өте қатаң қадағаланады. Ол ерекше контрольде болады соның барлығы. Балық, егер өзіміздің балықтар ауырып қалған кезде біздің ихтиологымыз оны бөлек бассейнға орналастырып, өзін салатын уколдары бар, беретін дәрі-дәрмегі бар, өзі күтім жасап, өзі емдеп алады балықтарды. Маман тексерісінен соң бекіре денсаулығында кінәрат болса, карантиндік аумақта тексеру жұмыстары басталады. Ол жерде бекіреге қажет болған жағдайда екпе салынып, дәрумендер беріледі. Бекіре балығының өсірумен айналысатын шаруашылық олдырық өндірісімен де айналысады. Олдырық шашуға дайын балықтар шағын бөлімге ауыстырылады. Олдырықты алудың өзінің екі әдісі бар. Бірінші әдісі оны сойып алу, екінші әдісі оны тірідей алу. Оны тірідей оны сауып алып, оған тұз қосады, консерванттар қосып, 9 ай сақтауға болады. Соны бізде өзіміздің арнайы балықшымыз, ихтиологымыз балықта бекіресе сауып алып, ары қарай біздің технологқа береді. Технолог оны ары қарай пісіріп, тұздап, тағамдық бекіре уылдырған дайындайды. Біз өзіміздің уылдырығымызда осы Шығыс Қазақстан облысы, Абай облысы, Павлодар, Қарағанды облыстарына және Алматы, Астанаға жібереміз. Адам баласы аптасына кем дегенде 150 грамм балық жеуі керек. Ал Шығыс Қазақстан тұрғындары арасында йод жетіспеушілігі сияқты өзекті мәселе бар екенін ескерсек, балықты рационға қосу қажеттілігі айтпаса да белгілі. Облыстық әкімдікте бұл салада атқарылатын жұмыстар төңірегіндегі арнайы жиын өткен болатын. Саланы дамытуға бағытталған арнайы жоспар да бекітілді. 2030 жылға қарай жыл сайын облыста 9,7 мың тоннадан астам тауарлы балық өндіруді жоспарлап отырмыз. Соның ішінде 8,5 мың тонна арқан балық, 1 тонна тұқы, 45 тонна бекіре өндіреміз. Бастаманы іске асыру аясында 360 жаңа жұмыс орны құрылады. Тауарлы балық өндірісінің көлемі 30 есе артады. Сондай ақ бақтақ балығын өндіру көлемі қазіргі таңда іске қосылған шаруашылықтар арқылы іске асырылмақ. Жаңа шаруашылықтарды Бұқтырма су қоймасындағы 7 учаскеде іске қосу жоспарда бар. Елдің экономикасын дамытуда балық шаруашылығы ерекше рөл атқарады. Соңғы уақытта бұл салада үлкен жұмыстар атқарылды. Өңірде балық шаруашылығына жете мән берсе, алдымен көл жағалай қонған ауыл тұрғындарына жұмыс, табиғат пайдаланушылар тауарлы балық өндірумен қатар туризмді түлетуге жол ашылар еді. Шынар Дүйсенғали, Елнұр Нұрайханов, Мақсат Нақпетов, Алтай ақпарат.